Қазақстан Республикасы Конституциясының 19 жылдығы қарсаңда Целиноград ауданының Ақмол ауылында автоклав газ бетонын өндіретін жаңа сервис 2007 жауапкершілігі шектеулі серіктестігі зауытының салтанатты ашылу өтті. Өндіріс қуаты жылына 60 мың текше метрді құрайды деп хабарлайды Қазақпарат агенттігі. Шараға Ақмола облыс әкімінің орынбасары ауданы қызметтерінің басшылары мен Ақмола аудандық орталығының тұрғындары қатысты. Бұл жоба Ақмола облысының индустрияландыру картасына кіргендігін атап өткен жөн. Жобаның жалпы құны 226 миллион теңге, оның 120 миллион теңгесі несиелік қаражат болса, 76 миллион теңге өз қаражат есебінен салынды. Аталмыш кәсіпорын қызметін тұтынушылары Астана мен Ақмола облысының құрылыс ұйымдары болмақ. Бұдан басқа, келешекте Экспо 2017-ге нысандар салуға дайын өнімді пайдалану жоспарлануда. Нысанның ашылу арқасында 75-тен астам жұмыс орны құрылды. Семей ядролық полигонының басым бөлігі пайдаға жарамды деп жазды хабар агенттігінің ресми сайты. Алғашқы әуе жарылыстары тәжірибе даласы деп аталып кеткен сынақ алаңда жүргізілгені белгілі. Қазір ол жерде еш қауіп қатердің жоқтығы анықталып отыр. Тіпті кей тұстарында шаруашылықпен айналысуға болады. Үш жылға созылған кешенді зерттеулердің нәтижесі аумақтың қазіргі жағдайы айқындалған карта. Ластану ошақтары көбінесе жарылыс эпицентрінде белгіленген. Сынақ алаңының зерттеліп бітпеген тұстарына қайта қарап жаңа бағыт-бағдарды айқындау барлауға шыққан мамандар сызба бойынша жүріп келеді. Төңіректің жалпы сипаттамасы жұмысты жеделдетуге көмектеседі. Картаны әзірлеуге 3 жылдай уақыт жұмсалған. Алғашқы ядролық сынақтар 1949 жылдың тамызында жүргізілді. Кейін жер-жерде 100-ден астам атом бомбасының жаңғырығы естілген. Нысан зерттеу бағытында болғанмен әскери тәртіп қатаң. Қазақстан президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың бастамасымен 2010 жылы Астанада ашылған Түркі академиясы халықаралық ұйым ретінде жұмыс істей бастайды деп хабарлайды Түркі академиясының баспасөз қызметіне сілтеме жасап Бақ.кз порталы. Қырғыз республикасының астанасы Бішкекте 2012 жылдың 22 мен 23 тамызы күндері өткен Түркі кеңесі екінші саммитінде Түркі академиясына халықаралық мәртебе беру жөнінде келісім бекітілген болатын. Оған Қазақстан республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаев, Түркия республикасының президенті Абдулла Гүл, Қырғыз республикасының президент Алмазбек Атамбаев пен Әзербайжан Республикасының премьер-министрі Артур Расизады қол қойған. Аталған келісім бойынша ұйымды құрушы мемлекеттер келісімді ратификациялағандар туралы тиісті құжатты дипломатиялық арналар арқылы ұйым орналасқан елге жіберген соң 33 күні заңда күшіне енеді. Осыған байланысты Түркі академиясы Бішкекте жасалған келісімге сәйкес халықаралық мәртебе алды.